Ал бұл жаңалықты көптен күтіп жүрген оңтүстіктің жұрты сүйінші хабарда қалай қарсы алды екен? Өздерінен сұрап көрейікші. Түркістанды ежелден өркениет бесігі ретінде білетін тарихшы ғалым Баршагүл Исабек оның яссы Шавгар есімдерімен түркі әлеміне танылғанын айтады. Орта Азияға ғылым мен білімнің діннің келуі де Түркістан қаласымен тығыз байланысты дейді. Ал 15-16 ғасырда Қазақ хандығының астанасы болғанын да халық жақсы біледі. Жарлыққа қол қоюы бұл тарихи шындықтан қайта келгенін деп ойлаймын. Және Түркістан қаласының облыс орталығы ретінде болашақта гүлденуіне, мәдени, әлеуметтік, экономикалық орталық ретінде жандануына мүмкіндіктер болады. Ал Ақжолтай хабарды түркістандықтарда зор қуанышпен қабылдап, облыс орталығы ретінде шынайы өркендеуге мүмкіндік алады деп сенеді. Қожа Ахмет Яссауи кесенесін көруге, Қазақтың белгілі хандары мен би батырлары жерленген көне қаланы тамашалауға халық көбеймек деп отыр. Дұрыс қараймыз, бұл Түркістан қаласы рухани қала ғой, мәдени қала. Өсуіне, өркендеуіне тілектеспіз. Туристердің көруіне, туристерге жағдай жасауда облыс орталығы болған бізге үлкен өзінің септігін тигізеді деп ойлаймыз. Президент жарлығына сай ендігі жерде облыс орталығына айналған көнеде жаңа Түркістан облыс билігін қабылдайды. Онымен облысқа қатысты барлық департамент, басқарма, дербес бөлімдері көшіп келетін болады. Бастысы Мағжан Жұмабаевтай ақынның екі дүние есігіне, ер түріктің бесігіне теңеген әйгілі қала қайта жаңғыратын болады. Ал бұған дейін әлеуметтік желілерде Түркістан қаласының облыс орталығы бола қалған күндегі бас жоспары деп біраз суреттер жария етілген еді. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информбюро, Түркістан облысы.